Таразға туристерді тартудың тетігі көп. Әуелі қатпарлы тарихы, одан соң тұмса табиғаты. Бұдан кейін сапалы қызмет көрсету. Ал әлгі қызмет көрсетуге бәрі кіреді. Қонақ үйден бастап, кәдесый сататын дүкенге дейін. Бүгін шаһарда өткен жиын осы тақырып жөнінде өрбіді. Басты мәселе өңірде қонақ үй кешенін дамыту. Оларға билік тарапынан қолдау жасау. Келелі кеңеске аймақтағы бірқатар туристік фирмалар мен қонақ үй кәсібінің өкілдері келді. Олар қалаға ағылған қонақтың көңілін табу үшін қызмет көрсету сапасын жақсартуды ақылдасты. Айта кетейік, қазір аймақта 150-ден аса қонақ үй бар. Алайда оның тек біреуі ғана 5 жұлдызды дәрежеге ие. 5 мейман үйі 4 жұлдызды сатыға кіреді. Туристік фирмалар жүргізген сауалнамаға сәйкес, өңірдегі қонақ үйлердің әуелі ұсынатын құны қымбат. Ал кей нысандарда қызмет көрсету былай тұрсын, санитарлық тазалық сақталмайды дейді. Енді аталған олқылықтарды оңалту үшін жауапты мекеме қонақ үй өкілдерімен жиі жүздесуде. Осыдан соң 15 күннің ішінде аймақта барлық мәлімет жинақталған интерактивті алаң құрылмақ.